Америка Құрама Штаттарында тәуелсіздік күнін мерекелеу кезінде атыс болды. Иллинойс штатының Хайленд Парк қаласында болған оқиғадан кемінде 6 адам қайтыс болып, 20-дан астамы жарақат алған. Көп замай оқ жаудырған күдікті ұсталды. Оның 22 жастағы Роберт Крима есімді азамат екені анықталып отыр. Ол көрермендер мен қатысушыларға мерекелік шара басталғаннан кейін бірнеше минут өткен соң оқ жаудырған. Күдікті ғимараттың төбесінен атқан. Полиция қаруды сол жерден тауыпты. I just remember seeing... Біз оқиға болған жерге жақын маңда болдық. Қарудың дауысын естідім. Бірнеше рет оқ жаудырды. Адамдар жапа-тармағай қаша жөнелгенін көрдім. Сол сәтте ол мылтығын оқтап алып қайта атты. Мен алдымен фейерверк атылған екен деп ойладым. Жан-жағыма қарасам, адамдар қашып барады. Баламды қолыма көтеріп алып, мен де ол жерден бой тасаладым.